Оралда әдеп жөніндегі кеңестің кезекті отырысы өтті. Күн тәртібіндегі негізгі мәселелер мемлекеттік қызмет саласындағы әдеп нормаларының сақталуы және облыстық денсаулық сақтау басқармасындағы сыбайлас жемқорлық тәуекелдеріне сыртқы талдау қорытындыларын қарау. Жиында Жаңақал ауданының әкімі мемлекеттік қызмет саласындағы тәртіп туралы аудандағы ахуалды баяндап берді. Тәртіптік жауапкершілік бойынша өз міндеттерін тиісті деңгейде атқармаған үшін ескерту түріндегі тәртіптік жауапкершілікке тартылған қызметшілер саны 11 адамды құрап отыр. Соның ішінде басшылық лауазымда 6 мемлекеттік қызметкер, өзге мемлекеттік лауазымдағы 5 мемлекеттік қызметкер. Сонымен қатар жиында денсаулық сақтау басқармасындағы жеңішінен жалғасқан жемқорлық деректері де келтірілді. Атап айтсақ, жеткізілмеген тауарларға бюджет қаражатын аудару, сертификаты жоқ медициналық техникаларды сатып алу, мемлекеттік сатып алу заңнамасын өрескел бұзу. Бұл тәуекелерді жою үшін медициналық мекемелердің есепшілермен сабақтар өткізіліп, жеткізілген тауарларменен көрсетілген қызметтер үшін түпкілікті телімдерге қойылатын талаптармен олар толық көлемінде нақты алынған кейін ғана жазбаша таныстырылды. Сондай-ақ өңірдегі мемлекеттік қызметшілердің еңбек демалысына тиісті төлемдер және іс сапар шығындары уақытылы төленбейтіні анықталды. Осы ретте мемлекеттік қызмет істері жөніндегі департамент 23 қызметкерге жалпы сомасы 1 миллион 200 мың теңгеге жуық іс сапар шығынын өтеп берген. Еркебұлан Серкұлы, Марлен Есқалиев, Асылбек Абикенов, ТДК 42 телеарнасы.